Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен Қазақтың ұлттық тағамы той мереке дастарханында міндетті түрде кездесетін бауырсақтың рецептімен бөлісемін. Ол әртүрлі үлгіде жасалады. Соның бір түрін көрсетейін. Нақты ингредиенттер тізімі мен мөлшері осы видеоның астында көрсетілген. Шұңғыл ыдысқа 37 градустағы сүт пен ашытқы қантымызды салып жақсылап араластырып, 10-15 минутқа ашытқымыздың көбігі шыққанша қойып қоюға болады. Достар, каналға тіркеліп, лайк басып, келесі видео рецептерді өткізіп алмас үшін қоңырауша белгісін басып кетіңіздер. Массамызға тұз және жұмыртқа қосып араластырамыз. Бұл бауырсақтың ерекше бір ингредиенті ол майонез. Майонез дайын өнімдерге жағымды, сәл айқын қышқылдық береді. Сонда бауырсағымыз кеуекті, яғни пористі болып шығады. Массамызға майонезді қосып, жақсылап араластырып, үстінен сұйық майымызды қосамыз. Онымызды бірнеше бөліктерге бөліп, қоса бастаймыз. Қамырымызды үстелдің үстіне қойып, жақсылап илеп аламыз. Дайын болған қамырды шұңғыл ыдысты майлап, ішіне саламыз. Үстінен пищевая пленкамен жауып, жылы жерге 1 сағатқа жібереміз. Біздің қамырымыз 2 есе көтерілуі қажет. 1 сағаттан кейін көтерілген қамырды осылайша қолмен немесе үлкен қасықпен бірнеше рет басып, тағы да жарты сағатқа жібереміз. Олай істеуіміздің себебі қамырымыздың текстурасы үлпілдек әдемі болып шығады. Жарты сағаттан кейін алып, қамырымыздың қалыңдығы 1 сантиметр болатындай етіп жайып аламыз. Осылайша домалақ үлгіде кесіп алатын затпен бауырсақтың формасын келтіріп аламыз. Дайын болған қамырымызды пергаменттің немесе орамалдың үстіне қойып бетін жауып қоямыз. Орамалдың астында қамырымыз 15 минуттай көтерілуі қажет. Рафинатталған сұйық майымызды жақсылап қыздырып аламыз. Бауырсағымыздың қамырын біртіндеп майымызға сала бастаймыз. Әдемі сары түске боялғанша қуырып, сүзіп аламыз. Міне осымен біздің өте дәмді, жұмсақ, іші деген пористі, барлық адамның көңілінен шығатын бауырсағымыз дайын болды. Жақындарыңызды дәмді, оңай әрі тез жасалатын астармен қуанта біліңіздер. Достар, видеом ұнаса лайк басып, каналға тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар.